Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Қазақтың байтақ даласында 30-шы жылдары геноцидпен жер аударылған, бүгінде 130-дан астам ұлт өкілдері Қазақстанда өздерінің отан санайды. Сол себепті де 1 мамыр Қазақстан халқының бірлігі күні болып есептеледі. Осыған орай салт-дәстүр орталығында ұлт бірлігі ұлы байлық тақырыбында мерекелік іс-шара өтті. Аталған жиынға қала тұрғындары, оқушылар мен мектеп оқушылары және де орталық қызметкерлері қатысты. Береке бастауы бірлік, ел іші тату тірлік қағидасын ұстанған ел үшін бұл мейрамның орны ерекше. Негізгі мақсат еліміздің әлемдегі ең алғашқы мемлекеттердің бірі болып сырттан тағдыр тәлкегімен еріксіз жер аударып келген өзге ұлт өкілдеріне алтын бесік болғанын ұғындыру. Сондай-ақ түрлі ұлт өкілдеріне қазақ мәдениетін әдеп ғұрпын сыйлауды үйрету және жасөспірімдерді өзге ұлт өкілдерімен ынтымақтастықта өмір сүруге тәрбиелеу болып табылады.